Ақтауда жедел әрекет ету қызметтерінің төтенше жағдайларға дайындығы пысықталды. Қаланың климаттық ерекшелігіне байланысты су тасқынының қаупі аз болса да тиісті мекемелер қажет жағдайда міндетін атқаруға сақадай сай көрінеді. Толығырақ тілші тарқатсын. Көктем оқу-жаттығу барысында жедел әрекет ету қызметтері арнайы көліктермен құрал жабықтарын көрсетіп, төтенше жағдайға дайындықтарын пысықтады. Оқу-жаттығудың негізгі мақсаты су тасқынының алдын алу. Ақтау қаласы әкімінің орынбасары Имам Махмұт Шагирбаевтың айтуынша, қызметтер қаладағы түрлі төтенше жағдайларға толықтай дайын. Жауапты қызметтер заманға сай техникамен жабдықталған. Қала бойынша 40 арнайы техника бар. Сонымен қатар қауіпсіздікпен қамтамасыз ету үшін 153 адам жұмыс істейді. Жалпы Ақтау қаласы бойынша жедел әрекет ету қызметінің саны 14. Барлық арнайы қызметтер толықтай әртүрлі төтенше жағдайларға немесе азаматтық қорғаныс болған жағдайда толықтай дайын. Техникалары заман талабына сай және қызметкерлері арнайы жабдықпен толықтай қамтылған. Қыста Ақтауда қарлы боран, үскірік, аяз болған жоқ. Тіпті жаңа жылдың өзін тұрғындар қарсыз қарсы алған еді. Яғни қаладағы су тасқынының қаупы өзге өңірлерге қарағанда азырақ. Бірақ табиғаттың тосын жағдайларына алдын ала дайындық тиісті деңгейде жүріп жатқаны көрініп тұр. Өзіңіз көріп отқандай, жаңа қар су қоры қазіргі таңда жоқ. Дегенменен төтенше жағдай айтып келмейді, сол себепті біз дайын болуымыз керек, қандай да болмасын төтенше жағдайға. Айта кетейік, бүгінгі оқу-жаттығуға облыс бойынша 902 адам, 281 техника жұмылдырылды және аталған іс-шара барлық аудандарда жүріп жатыр. Қарлығаш Құрамысова, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 телеарнасы үшін Маңғыстау облысынан.